Мұқағали Мақатаев «Аққулар ұйықтағанда» поэмасынан үзінді. Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр етенде қалжыраған, түн көздетіп ғана отыр қос жанары, шарасызды шаршаған жаудыраған. Түні мынау тамыздың маужыраған, тауың анау шымылдық салбыраған. Биік барып жаралған жер бетінен, сол байырғы жетім көл келбетімен. Айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген. Жер бетінде тыныштық, көл бетінде қауышыпты қарылман көлді түнде. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының анотыр күйін бағып, қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар миын қарып барады, миын қарып. Сарқытындай өлімнің қалған қарға, екеу болса дүние арман бар ма? Араң кідік назарын аударады, төрт бүктеліп еденге қалған жарға. Қауіп төніп түндерге таңдарға да, үн шығармай үш құса зарлауданы. Мана күндіз тәуіп шал не теп кетті, әлде өтірік әлде шын темеп кетті. Аққу менен баланы аластандар, дейді дағы жөнмен жөніп кетті. Тұрсаншы, даяу қалды таң атуға, ниеткен жасы санасы жаратылған. Мана күндіз тәуіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатынан.